Алғашқы сұрақ Алабаға өзіңізге. Жалпы ораза тұту бізге дейінгі өткен барлық үмітке парыз болған дейді. Осы ай несімен қадірлі, несімен қасиетті? Осыдан бастасаңыз. Ал сөздің басы бисмилла деп бисмилламен бастайық. Негізінен Рамазан айы өте шарапатты да берекелі ай. Рамазан деген сөздің өзі, сөздік этимологиясының өзін алып қараған кезде Рамадан, Рамат қыздырып тұрған қатты от қайтылады араб тілінде. Рамадан деген сол шыққан мына адамдардың мына күнәсін жойып өртеудегі сондай қызып тұрған от сияқты, сондай күнәларды жоятын, жоқ қылатын сондай бір ерекше ай. Рамазан айы бірінші, енді Рамазан айын екіге бөліп қарасақ болады. Рамазан айының өзінің қасиеті, әрине Рамазан айының ішінде оразаның қасиеті бөлек. Шын мәнінде Рамазан айы Құран түскен ай, барлығымызға белгілі. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Құран. Құран түскен ай. Құран түскен ай деген жай ауызға айта салатын ай емес негізінен. Шын мәнінде Құранның түсуі адамзат тарихында өте үлкен төңкеріс алып келген, адамзат тарихын мүлдем басқа бағытқа бұрған, жаңа мәдениеттің, жаңа бір өркениеттің негізін қалауға себеп болған Құран болған. Сондықтан да Құран айы шын мәнінде қазір біз мына кемелдік принциптерін іздеп жүрміз. Қазіргі таңда көптеген адамдар түрлі тренингтер беріп жатыр, түрлі коучтар пайда болды. Барлығының мақсаты не? Адамды кемелдендіру, адамды жетілдіру, тұлғалық қасиеттерін қарап тұрсаңыз, Құранның бүкіл үкімдері адамды жеке тұлғалық дамыту тұрғысынан моральдық этикалық құндылықтар өте көп. Қай жағынан алып қарасаңыздар, және де ең жоғарғы деңгейде. Сондықтан бұл шарапатты ай, Құран түскен ай бірінші кезекте. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, бұл ай Рамазан айы қадір түні болған ай. Ал қадір түнінің қасиетін сіздер жақсы білесіздер. Мың айдан қайырлы дейді. Біреулер есептеп айтып жатыр ғой, 83 жылға тең екен деп тұр. 83 жылға тең деп тұрған жоқ Құран кәрімде. Хайру мин альфи шахр дейді. Мың айдан артық дейді. 83 жыл деп тұрған сіздердің мына пенделік түсініктеріңіз ол 83 жыл. Бір адамның ғұмырынан көп болып тұр. Бір адамның ғұмырынан қайда көп дейді. Қайда көп. Сондықтан алып тұрсаңыз, Рамазан айының өзі ерекше бір ай. Рамазан айы бір пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтқандай, Рамазан айы сабырлық ай дейді. Сабырлықтың түбі жәннат дейді. Қарап тұрсаңыз, шын мәнінде Рамазан бізді шынайылыққа тәрбиелейді. Рамазан айы шын мәнінде өзара көмектесу айы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, шын мәнінде бұл Рамазан айында бір-бірлеріңізге көмектесіңіздер, Алланың шарапаты жауған ай дейді. Рамазан айы жәннаттың есіктері айқара ашылып, тозақтың есіктері жабылатын ай. Әрине біз жәннат тозақ дегенде біз бұл нәрселерді ойдан құрастырып айтамыз. Бұның бәрінің астарында аяттар, хадистер бар. Енді олардың бәрінің астарына үңіліп отырсақ, ұзақ уақыт кетеді. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи айтқан шын мәнінде ерекше шарапаттай, және осы айдың ерекше қадір қасиеті бар айтады ғой. Егер үмбетім шын мәнінде мына ораза айының қадір қасиетін білсе, жыл бойы ораза болғанын қалар еді. Мен сауабын айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан сауаптары өте көп ай, жәннаттың есіктері ашылатын, күнәлердің кешірілетін, және сауаптардың, пайғамбарымыз айтады, шын кімде кім енді ораза айына иман келтіре отырып ұстаса, күнәлер кешіріледі. Бір ораза мен келесі жылғы ораза, келесі жылғы оразаға дейінгі күнәлердің кешірілімі дейді. Сол секілді мысалы ораза ай, Рамазан айында жасалған бір жақсылықтың сауабы ғой. Пайғамбар хадисінде айтады, осы айда жақсылық жасаған, нәпіл құлшылығын жасаған адам парыз құлшылығымен жасағанымен тең дейді. Осы айда парыз құлшылығын өтеген адам 70 парызды өтегенмен бір дейді. Және осы айда берілген садақа өзге айда берілген садақадан абзал дейді. Бұл ай жомарттық ай дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзі онсыз да жомарт еді, бірақ Рамазан айы келгенде дейді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, жомарттығы тіптен асып кететін. Мына жел дегеніміз өзі бұлтты айдап келетін жел бар ғой, сол бұлттан да берекетті болып кетеді дейді. Мысалы мына қара шөлді далада жаңбырдың жауы қандай үлкен нығмет. Сол жаңбырды айдап алып келетін бұлттан да асқан жомарт болып кететін еді. Онсыз да қолында түк тұрғызбайтын еді, бірақ бұл айда жомарттығы асып кететін. Пайғамбар айтады, бұл айда берілген садақа өзге айда берілген садақадан артық. Бұл айда жасалған умра дейді қажылықтың сауабымен тең дейді. Демек бұл ай, пайғамбар саллаллаху алейхи айтады ғой, сондықтан мына Рамазан ай келіп тұрып дейді. Рамазан айында Құдайдың мейіріміне бөленіп кешірімін алмаған адамның жағдайы қандай өкінішті дейді. Әр сәтті сондай құтты берекеге толы. Ал оразаның қасиетіне келсек, оразаның қасиеті мүлдем бөлек. Мысалы шын мәнінде пайғамбар саллаллаху алейхи айтады бір хадисінде, бір күн ораза ұстаған адамға дейді,
Алла Тағала 70 жыл тозақ отынан алшақ қылады дейді. Қарап тұрсаңыз, Пайғамбарымыз айтады, ораза ұстаңыздар, дендеріңіз сау болсын дейді. Қарап тұрсаңыз, ораза ұстаудың діни тұрғысынан ораза сіздерге қалқан дейді. Ораза несімен қалқан? Ораза адам иесін ұстаған адам күнәсінен қорғайды дейді осы жерде және ақыретте қалқан болады дейді. Өйткені қияметте шапағатшы. Сондықтан алып қарағанда оразаның бұл оразаның бір айтып таусу шын мәнінде сол үшін пайғамбар айтты ғой. Өкінішті қандай адамның жағдайы сондай ай келіп тұр. Сол Шабан айының соңғы күні айтып тұр ғой пайғамбар сол айтты. Ей үмбетім дейді. Сондай берекелі ай алдарыңда туайын деп тұр. Осы айдан ғапыл қалмаңдар. Бұл айдың осындай мың айдан артық қадір түні бар. Алла Тағала осы күндіздерін сіздерге ораза ұстауды парыз етті. Мен сіздерге тарауих намазын сүннет қылдым дейді. Қарап тұрсаңыз, бұл айда тарауих намазы бар. Өзге айларда бұл тарауих намазы жоқ. Ерекше нәрсе көп тұр. Бұл айда көп. Бұл айда сәресі бар, ауызашары бар. Сәресінің кезінде, ауызашардың кезінде жасалған дұғалар кері қайтарылмайды. Не деген рахым, не деген мейірім. Әрбір сәті, әрбір кезеңі сонда ерекше құлшыныспен қарайтын. Жалпы адамды бұл жеке тұрғыдан алып қарағанда, жеке тұлғалық тұрғыдан алып қарағанда және қоғамдық тұрғыдан алып қарағанда пайдасы өте көп. Жеке тұрғыдан адамды тәрбиелесе, қоғамдық тұрғыдан өзара көмек, мына кедей байлар мен кедейлердің арасын аш бала мен тоқ бала ойнамайды. Аш бала тоқ бала аш балам деп ойламайды деген секілді, мына кедейдің жарлы жақыбайдың жағдайын жақсырақ түсінетін. Жыртығы жамалатын кез ғой былайша айтқанда. Жақсы. Мейірімнің оянатын сонда ерекше Алланың рахымы нөсерлеп жауып тұрған әрбір сәті сондай ай.